Halal jezekşelik deb aytılıp jürgen dinimizge küye jağatın ugımdar turalı. Bir kezde Ahmed Yassavi'de ne istegen eken öşüp ketti. Oy Ahmed Yassavi'nin halkı, Ahmed Yassavi'nin jamaatı ne istedi? Zina jasaydı eken depti. Sodan barıp jana Buhara Samarkandtan jana jerde ar jaktan kelgenderi bar, ğalım ulama sıyaktılardın barlığı, sımaktardın barlığı Türkistan'a kelip jana jaktın barın karap, tekserip sonra Ahmed Yassavi'nin barın jinap alıp bir deme taptındar mı depti? Zina jasaydın bir sebep bar mı depti jana jerde? Sözü jana kisler jok, jeñi tapkan jokpız depti. Onday bolat bolsa da barın on jaktadan qatar-qatar turgızıp koyupdı da on qoldarın menen depti, on qoldarın menen әurat jerin ustamagandarın bar mı desi biri basın kötürmeydi depti jana jerde. Sonra Süleyman ata Ahmed Yassavi'nin şakırtı bar eken sol kisi turup aytıptı. Ya ustaz, men on qolmen ustagan jok edim, eşiği kalı ber depti. Eşiği kalı ber, eşiği kalı ber, men esimde bilmeyim, ustamadım depti. Ondan bolatın bolsa mına qobdishan sen al dep bir qobdisha berip, onu jana jerde agilerin kelgen jagyna Buhara Samarkandtın ar jagyna soyqa jibered. Soyun bargandan keyin bunu açpaysın, barğan elde jinap bir ağaçasından keyin eldin bärin jinap aşat, aşsa ichinde makta tur deyt, maktanın ortasında ot janıp tur deyt. Sonra adamların bärin oy toba toba, mına bir keremet eken, keremet närse. Biz Ahmed Yassavi әулі екен ғой, мына бір Ахмед Яссауидің карамат екен ғой, керемет екен ғой деп сөйткен кезде ішінде ғалымдар шығып жоқ дейді, сендер өсектеген едіңдер ғой дейді. Сол өсектің жауабы осы нәрсе дейді. Бұл не деген сөз дейді? Бұл от қалай мақтаны жақпаса біздің әйелдеріміз, еркектеріміз әйелдеріміз өртемейді деген сөз дейді жаңағы. Біздің елде, біздің далада зина мәселесі жоқ дейді жаңағы. Зина деген нәрсе, ойнас деген нәрсе, жезікшілік деген мәселелер бізде енді болса да ертең неген сай айтпаса болмаған нәрселер. Бірақ жаңағылардың халал жерде, халал жаңа жерде анау мынау деп отырғандардың себебі бұл Абу Жахилдердің, ана жахил болып кеткен Абу Юсуф, Абу Суфиан, анау Абу Лахабтардың кезіндегі пайғамбар алейхиссаламға қиянат істеген пайғамбарымыздың үстіне жаңа жерде жолына тікен тұрып үстіне түйенін шығып тастаған залымдардың сол кездегі дінге қайшы келген мәдениетке қарсы келгендердің, надандардың істеген ісі сондай болатын. Барлықтарын бір жерге жинап алып әйелдерді жаңа жерде ту бір аға шөрегіліп қояды екен, осы жерде жезекшелер бар, осы жерге келіңдер деп жаңа жерде содан барып қалағаны сол жерге күнәсін жасап қайтады екен. Сол жолменен, сол тәртіппенен бұны алып келіп енді діннің атын жамылып спекуляция жасап халал жезекшелік, халал анау, халал мынау деп соны индустрияға кіргізгілер келеді. Бұл бір далбаса болмайтын мәдениетсіздік, тақ нақ бір наданның істейтін әрекеті жаңа жерде. Соған үлес қосқандарды, соның ішінде жүргендерді, сол надандардың шашпауын көтеріп жүрген азаматтар мен азаматшалар. Ол қыз балалар білмейді, келінің бетін кім асан солтүстық дейді, олар алданып қалады. Қазіргі таңда жаңа жерде отырып алып өзі сусындап іздеп жүрген, руханиятты таппай жүрген, рухты іздеп жүрген жаңа жерде жан мәселесіменен әуре болып зар жылап жүрген бүткіл қандастарымыз бен отандастарымыз мысалы рухты іздеп жүр, көбісі руханиятты іздеп жүр, жандарына бір жылулық іздеп жүргендердің көбісі жаңағылардың әлі жылы жылы сөйлесең жан ұясына шығады дегендей немесе соқыр тауыққа бәрі бидай деп барып адасып алданып қалған жағдайлары бар. Бұлардың ше олардың көзін ашуымыз керек. Ол бәріміздің халықтың міндеті, бұл қоғамдық мәселе, мемлекеттік мәселе. Халал жезекшелік деген нәрсе жоқ, мүлдем жоқ. Яғни исламда жезекшелік жоқ, харам бұл. Күні алла тағала тоқтатып тастаған, тыйған. Лә тақрабу зина дейді, зина жақындамаңдар дейді. Басқасын алып былай қойған кезде ше мысалы ойлаудың өзі қиын нәрсе. Не істемекші екен сонда? Алып уақытша неке жасамақшы, анамен қиятта жібереді, ананы қияды, ананы жібереді, ананы қияды, ананы жібереді, ананы қияды, ананы жібереді жаңа жерде. Бұл тыйылған әңгіме. Ханафи мәзхабының ғалымдарының бәрі бұны харам деп фәтуа берген. Мұта некесіне уақытша неке, оған харам деген, қоғам бұзылады деген жаңа жерде. Қоғам бұзылады деген дұрыс емес нәрсе, келмейді, ешбір қисыны келмейтін нәрсе.